пенделеринде осы ата жол дегенimiz не деп мен керексе келетті ақ сұңғарлар туралы мысалдар ойлады. Соның бір көптен бір маған қоятын сауалы сіз енді кімсіз сонда сұңғарсыз ба ауылдан ашылсыңғы дегендей сауалдар қойылатында бар. Жалпы бұл мұның бәрі неден пайда болады? Біздің рухани жүйені Kur'an'ın жүйесін жанға қандай рухтан қуат келеді, жан деген не, рух деген не, осындай біз білімдерден ажырап қалғанның салдарынан екіншіден мұны аяқ астынан қазақ қауымының ата жолында осындай жүрек ашу мұқи жас пайда болды, жүрек ашу халыққа осындай енді әйтеуір бәрінің шамасына хабар жеткізе бастады, әрбақтар сөйлей бастады, оның енді дұрысы бар, бұрысы бар, оның ішкі мажырат алған жоқ. Сонымен бірақ енді халық бұл үлкен әдеп көз үлкен бір ерекше бір жағдай болғаннан кейін көбінесе мынау әйелдер халқы осыны бір беделі абырой алды, көбірек жаңа бір өзінің бір дәлелдеу үшін өзінің бір өмірде бір көп қиындыққа түскендер сол өмірде қиынға сан ұза келіп осы дәл үшін осындай бір құштар болды. Бәрі осы тек бата жеткізсе сол халық таң қалдырса батамен жүрсек деген ұғым пайда болды да, бірақ айналып келгенде осының бәрін әбіліс пайдаланды да осы батаның өзін қарама қарсы қойды. Қазір сол баталардың өзінде де енді бұрын әдеп өзі ауылдың берілген осындай қасиет мұғижанның арқасында Құранның үні болды, шындық түсті, халықтар көзі қаншама халық оянды, ол оны жоққа шығара алмаймыз. Соның арқасында бәріміз осы бір Құдай туралы бізде ұғым пайда болды, ақырет туралы ұғым пайда болды, өлім туралы қаншама осындай бір өзіміздің жүрегімізде іздеп жүрген сұрақтарға осы жауап ала бастадық, осындай дәрежеге жеттік. Бірақ бұның бәрі енді білімменен, бұның бәрі өзі рухани тұрғыда да жүйелеуге тура келді. Қазір осы сол білімі, қазір ата жолының жазбасы ауыл кезінде іш жағынан бұзып мына мөрмен жүрегі асып осы шындықты ашу болса, халықты ояту болса, ал білімі осы ата жолына келген осы азаматтарға негізі берілді. Білім зерттеу керек болды, ашу керек болды, бірақ оның ішін енді айналып келгенде тек бір болсын менде ғана болса, маған менде ғана болсын, маған ғана меңгеруге бір тура келді ме, әлде осы бір алланың берген бір қолда бір сыйы ма? Қазір ата жолының барлық білімі де үні де айналып келгенде қазір осы біздердің бір шамалы ғана топтың арасында қалды. Енді бұл үн қанша біз енді осы білімі қазір ғылымын ашып осы үнге жалғанып жатқанда айналып келгенде бұл ағылдың осы бастады, балақтың көзі ауқыл арқылы келді. Алла тағала ағылды бізге сол хикмет мұғжан көрсетуге арамыздан осы ел шығып шығарды. Сондықтан қазіргі ағылдың базы жәннәтке көтерілді, миғражға көтерілді. Айналып келгенде ауыл арқылы ғана бұның бәрі атқарылу керек, атқарылып та жатыр мінекей. Сондықтан бұны жоққа шығаруға болмайды. Енді ауылға жалғану үшін менде де бір хикмет болды. Қазір енді осыны көбісі осы бой тазарғаннан кейін, былай бір шамалы бір жетістікке жеткеннен кейін аяқ астынан бір жағдайлар пайда болады, аяқ астынан осындай арпалыстар болады, беймаза күй пайда болады. Осылардың бәрі өзіміздің көптен бөлінген көлеңкелеріміз болады, өзіміздің көлеңкелеріміз, қылықтарымыз болады. Сол қылықтарымызға біз бойымыз тазара бастаған кезде қайтадан жалғана бастаймыз. Әрбір мүшел сайын, әрбір бір 5 жыл сайын осы бөлінген көлеңкелерге сол біздің жақсылық шағымызға қарай жасаған қылықтарымыз, жасалған егерде осы бұзықтықтар болса, жасалған күнәлер болса, сол күнәлерге қайта жалғану болады. Ол көлеңке біздің тағдырымыз, ол біздің бөлініп шыққан тарихымыз, шежіреміз, біздің яғни әруақтық қуаттарымыз болады. Сол әруақтық қуаттарға қайтадан жалғануға Алла тағаланың осы аруақтардың қолдауыменен, Алла тағаланың осы бұйрығыменен біз осы кезең-кезеңмен жалғанып отырамыз. Сөйтіп өз тағдырымызды тазартып алуға, болашақ тағдырымызға қарай біз өзіміз қуат жібере бастаймыз. Яғни болашақ тағдырымызға қуат жіберу деген сөз ол бұрынғы ата бабаларының аруақтарын өткендер біздер арқылы өтеді, біздер арқылы өзі жәннатқа жалғанады, біздер арқылы жәннатқа шығады, ұжмаққа көтеріледі. Осындай болашаққа қуат жіберу деген Иса пайғамбарға айтқан, сендер малдарыңды, дүниелеріңді, байлықтарыңды көкке жинаңдар, ол ешқашан да шірмейді, тозбайды деп. Сондықтан көкке біз өзімізде емес, бізден бұрынғы алдымызда өткен
Atalarımız aruaktar olsun, başka bir kasiyette ulamalar olsun, öyle kanday ispen aynalsan sol üstün bir kigesi bulat, sol bir kalımının gözünün güşüyesi bulat, sonra alın öyle oldu, orıs bular, mülün başka var, sol arkayı biz jalganıp, solar kuatlarda, biz kökke kötüremiz, bizler arkayı ötet, könünkelerim. Rağ ol içinde bizden kadir İslam'ın tahvalığı, tazalığı Kazak kalpında var da bükül əlemnin filtrine aynılatın Kazak kalpına sile ökümdüstü əlemnin bağlı kulamaları olsun. Onun qasiyetkisinden burun bu ömürden ötken münav Hristiyanlık dinde olsun, qay dinde olsun. Sol arvaqlar bazı Kazak kalpına arqılı ötek. Sol biz qasiyettin bir ordası kenik elin ayından. Olsun da jahday men ağım men de olsun da bir jahday boldu mağın. Olsun da 3 yıl, 4 yıl bağında sol batada түсті, ағылдың ұлпасы жаланат деп, яғни өтет деп, ағылдың ұлпасы деген не? Ұлпа деген ол мына жандық сипат. Бұл жерде үш түрлі мынандай аруақтық бола бейне болады. Оны мәшһүр жасам атамыздың жалаңаш, соқыр, саңырау деген өлеңінде осы үшеуінің қатар жүріп, қайттан бір үйге кіріп, яғни зират арқылы өтіп, бүйтіп семіріп қайттан біріне болып шықты деген өзі астарлы. Өлең насихаты бар, сондықтан енді сол ауылдың сыртқы бейнесі, жаны айтқан сөзі бәрі сол өту керек болды. Мен бірден ойыма сонда мұндай ыңғыл ауыл кезінде шылым тартты ол қалай болады екен деп сөйтіп жүрген кезде бір аянмен көрсетті, бір орыстың үйіне кіріп қарасам темекі түтін, көк түтін болып тұр екен, соны тез орысқа ұрысып жүр екен, мына жерге балтелеп қойсаң да болады, бұл не деп соны терезені ашып желдетіп аттым. Соны таңертең оянсам көкірегім бәрі толып қалған. Мен өмір шылым шекпеген, өмір бойы шылым шеккен адамдай болып, сонымен әлмерге тән тазарудан өттім. Біраз өттім, сол күркілдеп қақырып әбден тазарып, андан кейін біраз уақыттардан кейін сол ағылмен жалғаны болды. Тағы да осындай ауру, бірақ ол жеңілдеу болып өтті. Міне осындай қандай бұны өмірден өткен адамдардың бір қарсылық қуаттары болады, өмірде айтқан бір басқа бір енді ауырған белгілері болады. Соның бәрі адамға сол көтеретін жағдайды кейін қарай өтеді. Яғни осы арқылы мен ауылға жалғандым демек, ауылға жалғанғаннан кейін бұл жағы осы ата жол жазбарлы арқылы, ата жол үні арқылы осы аққу сұңқарларға ағылдың өзі үні келе бастайды, ағылды қуат ене бастайды. Ағылдық қасиет деген оны біз тек қана бір адаммен емес, ол ағылды Алла тағаланың беретін ағылдық қасиеті әрбір сұңқарға қону керек. Ақбақшылық қасиет болып әрбір аққуға жалғану керек. Ал оның кезінде пайғамбарымыз арқылы бүкіл ислам, қазір елшілік пайғамбарымыз арқылы жалғанатын болса, бүкіл исламның Құранның қуат пайғамбарымызға жалғанғанмен де олар осы екі ортада тұрған әулие әмбиелері арқылы жүйелі өзінің әрбір ұрпағына қауымына сөйтіп таратылады. Оның қылсымның бұл ақыреттік жүйесі. Сол сияқты ендігі біздің қазақ халқында әрқай осы ата жолының жүйесі де ағыл арқылы, ағыр арқылы енді осы мына ата жол жазбар арқылы бұнда міндетті түрде жаңбір менім қатысымға жүріп маған жаздырып жатыр. Осы аруақтардың үн жазып жатыр. Осы жазба арқылы әркімге үн жалғанады. Әрбір осы және де оның енді бұл қазіргі әйелдерде көп жағдайда рухани қуат жетпейді, біреулер жесір, біреулерінде күйеулері дұрыс оқымайды, я сондай бір төменгі рухани несі жетілмеген болады, толық мына ата жолын меңгермеген болады, я болмаса теріс дәретсіз жүреді. Сондайда осындай әйелдер халқына міндетті, әйелдер затына осы міндетті түрде ата жол жазбалары арқылы үн келеді, ата жол жазбалары арқылы қуат келеді. Көп жағдайда енді маған осындай кейде аманаттар тапсырады, бір әйел заттарына жетелейсің дейді. Жетелейсің деген сөз енді маған сол жалғанып тұр. Енді олармен бір сөйлескен кезде өздері айтады, мынау бір қызу пайда болады, арқасында сондай бір бөлек осын дем салына бастайды. Яғни осындай бізде бұл деген сөз еркек қай уақытта болсын әйелден артық жараттым деген рухани қуаттардың бәрі әйел азатына еркек арқылаған жалғанады. Сондықтан осын қазір көп жүрген мына аққулар, осы мына әйел зат қасиетті әйелдердің бәрі еркектен өзін биік санайды, еркектен өзін бір жаңа үстем көреді, еркекке бір ақылшы болады. Айналып келгенде осындай арадағы еркектен рухани қуатты бұзады да шайтанның ықпалына түседі, әбілістің перінің жүйеге жалғанып кетеді. Мына жындар қуаттарына жалғанып кетеді де сосын мына батаның бұзылуы да барлығы да осының пайда болады. Сондықтан міндетті түрде қандай жерде өзің қандай жол, мына ата жол жазбасы арқылы оқып ағылдың рухына жалғану керек. Ағылдың рухына жалғану арқылы белгілі бір еркектерді сол жетекші қылып, солар арқылы
Ağıl нурын жалғанын өзде бір белгілі бір қазір мына еріктер арқылы жалғанады деп айттық. Енді ата жол жазбасы арқылы жалғану да енді дұрыс, үнді арқылы адам жүрекке қуат еді, ал енді рухани үнемі қуат алып отыру, белгілі өзінің күйеуі, немесе ол жоғарғысы, немесе сол топ жетекші сияқты осындай біз ер азаматтарды шығарымыз керек. Ол азаматтар білімді болу керек, ол азаматтардың тақуалы мықты болу, ол азаматтардың қамшыстаған сондай қаралыққа жамашылық қарсы тұра білетін, соны жаға білетін, сондай өзінің бір қасиетті қабілетін жету керек. Сондай жағдайда ғана біз ата жолын көтере бастаймыз. Ата жолы әлемді болу дегенде жаңа қазақ халқы, мына орыс халықтар әлемге үлгілі болатын жағдай бар. Тағы да бір жаңалық, Америка ғалымдары мына адамның көлеңкесін осындай өрістерін суретке түсіретін осындай құрал ойлап тапты деп жатыр, фотоаппарат шығарды деп жатыр. Сол фотоаппарат арқылы дейді мына адамның өзі тұрған мына қанды кімде қандай қаралық өрісінде бар, кімде қандай жарық өрісі бар, кімде өрісінің қалыңы сияқты соны түсіріп бейнелеуге болады дейді. Бұл деген сөз кезінде бізге батамен ескерткен, кезінде бізге мына зікірмен хабар келген Америка ғалымдары қазақ халқын зерттейтін, ата жолын зерттейтін болады деп. Мінекі осы хақиқатқа шығып жатыр. Түбінде болғанда біз жетеміз. Енді әрі қарай атын болса мынау осындай жаңағы адамға жалғанатын қуат бірінші мына бой өрісімен бастайды. Оны етек дейді, мына бой өріс киіммен, зейнет киіммен байланысты, төменгі жақпен байланысты болады. Сонан кейін мынау көзбен байланысты қуат болады, соқпалы болады, сосын мына үнмен байланысты болады, құлақпен байланысты. Осындай үш түрлі бейне болады әр уақытта. Сол үш түрлі бейнені бір тұтас бейнеге айналу үшін осы біздер арқылы өтеді, біздер арқылы оның бір ішкі жәндік мезгіл болады. Осындай бір жағдаймен енді өз басымнан өткен жұбайымның бір күні кезінде жас кезінде енді студент болды, қысқа көйлек киді, сондай мен жүрді, бір күні сондай қысқа көйлек киген бір қыз келді, маған айтады, сіздің жұбайыңызға мен кіремін дейді. Мен айтамын, айналайын, сен кіре алмайсың, сенің етегің қысқа, сен дәретің жоқ, мен қазір дәретпен жүремін, тазамын деп. Сөйтіп оянып кеттім де, бұл не болды дедім. Соң қарап отырсам, бір жетінің маңында жұбайым мінезі өзін өзі өзгеріп шыға кетті. Баяғы студенттік кезіндегі бір өлеңдерін айтып, соның бір әлеттерін айтып, мен күлсем неге күлесің дейді. Мен оған айтып мен тағы да күлемін, шынымен бұл алланың хикметі, бұл қалай керемет деп. Сонда күнгі ана бұл да аталарымыздың бір кезінде айтып кеткен әйел қырыққа келгенде қылық шығарады деген осы нақылының астарында тұрғанда, әйелдер қырық жасқа келген толысып ақыл толған кезде бұрынғы жас кезіндегі көлеңкелер өзіне кіре бастайды, осындай қылық пайда болады деген сөз. Сондықтан бұған дайын болу керек. Қандай бір қасиетті болсын, қандай бір тақуалықты меңгеру жолында болсын, бұрынғы өзіңнен шыққан көлеңкелер, бұрынғы өзің қылықтар өзің қайтып келеді. Ал соларды меңгергеннен кейін, онан кейін енді басқа өзіміздің ұрымызда аталасымен, немесе осы қазақ халқында болсын, басқа халықтар сондай киелі әруақтардың осы көлеңкелері жете алмай жүрген тозақта қалып қойған осындай бейнелер біздер арқылы өтеді. Бұндай жағдайда енді міндетті түрде қамшы керек. Қамшы үнемі қамшымен тазартып отыр. Себебі біздің етіміз, тәніміз, тамақтану тәсіліміз бала кезден дұрыс қалыптаспағаннан кейін олдай қуаттарды бірден өзімізде тұрғаннан кейін, орындарып болғаннан кейін біз өзімізге сол ауыр тұрғыт, ауырып қалу, осындай әртүрлі жағдайға түсу, тіптен өзін өзіне қол салуға бір беймазалық күйге түсу сияқты осындай жағдайлар пайда болады. Сондықтан мына рухтан қуат алу жүйесіменен мына жандық тұрғыда енді әйел халықтар мына жанды, жеті жанды көбейтеді, ер азаматтарға жандық қуат береді. Бұның да өзінің жүйесі болады. Бұның да енді аян арқылы беріліп отырады, аян арқылы шешіп отырады. Көп жағдайда біз енді көрген түстің бәрін аян деп ойлаймыз да, айналып келгенде аянның өзі анда санда ғана берілетін түс деген ол енді әртүрлі жағдайда берілетін, оны тек қана жақсылыққа жүріп жамандықтарына амал жасап отыру керек дегенді осыны ұмытпау да керек. Осындай жақында бір азамат келді, осы мына батыс жақтан ата жолында жүрген, біраз уақыт балдары ауырған екен. Алдында мен 2015 жылы сол балдарыммен Алматы аурухана жатқанда сол кезде тапсырған, бұның бәрі бұл баланың ауруының себебі әйелінен, әйелі ақыл екен, әйелің жалаңаш жүрмесін, қолды білек ташпасын, қолды білезіп тақып алып былай жылы ұстасын, баста орамал бәрі жылы болсын. Сонда денедегі әйеліндегі бүкіл мына қаралықтар жанып шығарып алып қамшымен тазарып отырса, ана баладағы ауруды өзіне алады,
ана болу керек емес деп сөйтіп түсіндірдім. Я деп кетіп, соны 2 жылдан кейін Астанада мен тағы да кездесіп отырдым. Қайтса оның біреуі де орындалмаған, бала қайттан ауырған. Онымен қайттан өзін тазартуға тура келді. Қайттан осы орылдың қайтылған тағы дайын, сондағы тазартып кеше жақында жіберсек, ауылына барып келеді. Тағы осы бір түрлі мынау нелердің бәрін жинап алып келіпті белгілі. Соны сұрасақ, мен дейді батаға қастым дейді. Батада не дейсің? Ол бізде баталарда Алатта бүкіл бұрынғы тарихыңды қазып тұрып, кәдімгі пәлен жасадың, түген жасадың деп сөйтіп сөгет береді деп. Сосын бір сұңқардан сұрадым дейді. Неге осындай не қыласың деп, ол сұңқар айтады дейді. Иә, осы бізде ана аққулар айтады. Анау келген пенденің атадан сұра, бүкіл несін, жамандығын сұра, әбден соны сөйтіп шығар дейді. Жаңа тәубесіне келдір деп айтады дейді. Бірақ мен соны сұрасам дүйін түспейді, қайта жаңа ана орыс сөк деген адамға келінші аруақтардың мақтағын бата түседі, мен өзім білмеймін деп айтады дейді. Мен осы жағдай қазір адал жолында енді қазір жұртты қараменен, яғни өзінен бөлінген, қандай да болсын, ата жолы болсын, мейлі намаз оқысын, мейлі тәубе келсін, істеген күнәлерінен Алланың алдына ақталғанын, әулиенбилерден өткеннен кейін ол күнәлер айтылу мүмкін емес. Ол күнәлер бірақ орын қалады, ол көлеңкесі әлі өтпеген. Сондықтан қазіргі мынау осы бата беруші пері менен жалғанушы бұрынғы керемет болған аққуларымыз, сұңқарлар білмейміз, көбінесе мына аққулар осындай жағдаймен айналысады. Алатта тағы да сен пәлен уақытта пәлен істедің, түгін өттің, жыладың, өйттің, бүйттің деп жаңа сезіміне кіреді. Немесе мынау көбінесе мына ер адам азаматтарға тән нәрсе, бір өзіміздің жамандығымыз дәл айтып тұрса, о мына керемет, мына көріп біл екен дейміз. Ал енді оны ақылменен ол жамандықты өзің табуың керек. Ол айтылмайтын, ол астарлы да айтайын, оны біздің ақылымыз жетпейді. Сондықтан қазір мынау көп ескі тағдырларына күнә шығып кеткен ақталған көлеңкелеріне қайтадан жалғау үлесін арбалысып алады. Бұны енді біз қанша біз айтып осындай бір оттан тарататындай ақпарат тұрды, әлі біздің оны мүмкіндігіміз жоқ. Бұны ақылым сыңғарларының өздері бір-бірін тарату керек еді. Бұның жалпылай осы ата жолында бұл газеттер шығару керек еді. Ата жолында осындай бір дыбыс жазбалар мен бейне жазбалар мен әлі көп олырақ таратып айналысу керек еді, бірақ оның бәрі тоқтап тұр. Сондықтан бұл енді тағы да енді бізге хабар келді. Осы 2.5 айдың ішінде, 2.5 айдың ішінде керуен басталады. Бұрынғы ақылымыздың кезіндегідей қайтадан үлкен халық осындай жаппай өзінің несін іздей бастайды, зираттай бастайды, әулиелерге ниеттеген, яғни нұр түседі деген сөз. Бірақ осыған біз әлі тағы да ата жол дайын емес. Бұрынғы бұл енді тіптен бұрынғы жаңағы әбден үйреніп қалған халық сөйтіп алдап өздерін жаңа бата шығарып ойдан бата шығарып, олар үшін әрине бұл абырой берген көтеру үшін бір таптырмайтын іс болады да, бірақ айналып келгенде тағы да мұны қаншама адамдарын тағдырларын талқандайды. Осы жағынан да абай болу керек. Осы жағынан қазір адал ешқандай дайын емес, бірақ олардың бәрі осындай іспен айналысып жатқан, жалған мөр ашып жатқандардың бәрі ертең жауабы келеді. Осылармен ұрпақтарымның сынақ болып түседі. Ертең бұның бәрінде үлкен бір артында тұрған қай қасірет дегенде ешқайсы ойламайды. Бәрі бүгінмен өмір сүреді. Тағы да осындай біздердің тәрбиелеген жүрген аққуларымыздың арасынан жалпы саулар келіп жатыр. Біреу мен емшілікпен айналысып дейді, біреу андаймен айналысып дейді. Енді дұрысқан біреу жесір, біреу жетім, әйтеуір біреуінде жұмысы жоқ, сол әйтеуір азды қалтын бір садақасы менің келген адамдармен әйтеуір бір есіменен отын басын асырап жүргендер де бар осындай. Бірақ мұны айналып келгенде қасиетті меңгеруде бұның бәрі қазір бұрынғы жаңағы сен дәретсіз ап келе салып мен сипай салайын, мен оның бәрі болмайды. Олардың бәрі айналып келгенде өзінің тағдырыңа деген, бұның бәрі сынақ. Оны әркім өзі шешу керек. Ол күн ата жолын мынау жалпы мынау орда істерін ол күнкөріс қамына айналдыруға болмайды. Алланың өзінің қалай несібесін береді, сондықтан қосымша өзі еңбек ету керек, күнкөрістің қамын басқа жақтан іздеу керек. Егер де қасиетті меңгергісі келетіндер болатын болса, күнкөріс көзіне айналдыруға болмайды. Күнкөріс оған аралығында ғана өзі біраз уақыт сынақтан өткеннен кейін, біраз уақыт осындай дәрежеден өткеннен кейін ол үлкендерге мүмкін мына енді жұмыс істемейтіндерге ондай осы орда арқылы бір өзінің шайбын айыруға мүмкіндік беріледі. Енді әрі қарай біздің тағы бір осы болып жатқан көп жаңа сауалдардың ішіндегі мынау жалпы
мына рухани дәрежелерде кандай жалган алып бул энди кус тил менен байланыштуу экен казыр халык көп түшүнө бермейт ак болсун кар дегениңиз өзү бизде адам жанга берилетин рухани кубаттар биринчи топурак менен байланыштуу экинчи өсүмдүктөр менен байланыштуу үчүнчү хайвандар менен байланыштуу төртүнчү жандыктар менен байланыштуу мына жандыктык төртүнчү топ казыр осу кездеги мына жалган батага чыгып кетип аткан ар түрлүү бир жаңагы көрүп келдик экстрасенс деген болсо мына төртүнчү топпен байланыштуу ичтеги мына жыландың ини болуу мына көп жындануу аурулардын өзү ошондой жындылардын өзү карап атсаң көрүп келди ол журттун мына күнү бурун билип отурат осу төртүнчү топпен байланыштуу ал энди мына агымыз менен мөр менен ашуу менен байланыштуу бул мына бешинчи топ кус тилин меңгерүү дейт кус тилин меңгерүү деген өзүнүн дарежелери көп казыр энди батага мынау калкка бат алып берип ошондой табан аркылы жердин үнүнөн жалгануу бул кус тил меңгерүүдүн бул энди бир жаңагы айналып келгенде бул энди бир эрекше бир касиет болгон менде бирок бул өзүнө акпарат алууга ээ болбосо өзүнө бир жана сондой бир керемет болууга бир болгон арналмаган бул калкка алла тааланын ошо арбактардын кабарын жеткизүү үчүн гана ал энди адам өзүнүн мына касиет кус тилин толук жалганы ол маңдай көздүн ачылуу менен байланыштуу ол мына зикир менен байланыштуу зикирди энди биз энди казыр энди толук бир түшүндүрө алмай атабыз оны үлгүсүн көрсөтүү керек сондай ер азаматтар чыкса барып облус облусту аралап зикир салуунун тәсилдерин көрсө мына зикир аркылы чындыкты келтирүү өмүргө сол чындык аркылы гана сонун канчалыктын алла таала шыңга чыгарып биздин осу өмүрүбүз соңунда ал энди келтирген чындыктардын баары осу үн болуп калады ол осу аба ырайына да мына өсүмдүктөргө да осу жан жагыбызга осу әсерге ол кубат мунун баары жоголатын нерсе эмес сондуктан көбүрөөк мына шындык келтирүү деген унун өзү үлкен бир жумуш такыбалык сондуктан кус тилдин өзү дарежелери көп дәуіт пайгамбарыбыз байланыштуу мына зикир эң жогорку дарежеси тау таштар бундар аңдар баары дәуіт пайгамбарыбызга үн кошту дейт яғни қазіргі біздің осы ордада қазір осы кыш жолмен жалғану зикирди жүргізіп жатырмыз бірақ бұған енді ынталылар жан жактан эле көрүнбөй атыр келип бир энди соган жалганып өзүнүн чындыктан өзүнүнки ата бабасы менен келе жаткан сол турган кабырлардын көзүн ачуу бул да бир булактын көзү го үннүн көзүн ачууга болсо биз энди кумар болгон бир ниеттилерди аз көрүп атабыз бирок сонда да болсо жан жактан кабырласып аткандар изденип аткандар бар муну энди бирден бир аяк астынан бир пайда боло салатын аяк астынан бирден бир жалгана салатын нерсе эмес муну көп жагдайда мунун дайындыгы болот көп жагдайда болсо мына ата жолунун жазбаларын окуу аркылуу мына аянга казыр китапка жалганып аткандар көрүп тек гана бул жагдай мунун бир неси мына такыбалык мынакей эң биринчи болсо калай да тазалыкты адам өзүнүн үстүндөгү сыңып калган иистерди кийим калың кийим кию керек кабат кабат кийим кию керек аякты мааси болуу керек сол иистерди кандай жабуу керек сондан кийинки ары карай энди аял менен алла таала өзү арбактардын колдоо менен өзү көрсөтө берет жолду ары карай эмне иштөө экен керек экен мүмкүндүгү болсо энди ар бир облустардан мына калалардан билимге куштар осу меңгерем деген алда бир жоопкерчилиги бар мен болмасам ким деген бир ар намысты сол акуларыбыз суңкаларыбыз болсо өз ара жыйналып ошону бир өзүнүн менмендигин тәкаппарлыгын көлөңкесине жиберип калай да болсо курандын үнүнө жалганууду өз ара бир биригетин болсо биздер менен кабарласатын болсо биз ары карай сосун куран аркылуу алдын ала сурап алардын жагдайларын сосын эмне иштөө керек экенин бир акылын берип мүмкүн болсо мен өзүм барып сол тазартуу менен сол камчыны да жана онун бирден бир устай салып бир жанагы сабай салатын нерсе эмес бул камчы устайтын эркекти бираз убакыт дайындоо керек болот өйткени ол ар бир ауру менен ол аура билүү керек жана мурункудай тек катар коюп 40-50 адамды менен камчылайм деген онун өзү акмактык ол 10-15 адамдын өзү сону кордоп алуудун өзү казыр өзү оңой эмес казыркы заманда мурункудай эмес
кезде ата жол бастанып кәдір өзі басқаша адамның рухани қуаттары өсі батыр. Адамның бұны аурудың түрлерді көбейі батыр. Қарама қарсылықтары да өсі батыр. Сондықтан үнемі Құраннан дерек алып, сонымен сәйкес жұмыс істемек болса, сәл ғана біз қателік, сәл ғана мен, сәл ғана мақтан кірсе, оны